Истинмысыз турдан тур эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бадырдинова бүгін программада. Ашылырға да үлгермеді, бұл шәһәр ішіге ірі де бастады. Каток закрыт, почему? Потому что из-за погодных условий. Табиғаттағы өзгерішлер яңа ел бәйрәме құрылмаларына нинди зыян кетірді. Бұл хақта Айза Шаймардан. Не үшін мәмдәл балалар бақшасында 4-ші күн жылылық жоқ. Мәктеп белән сәтіп ұйымдасқан котел ватылған дейділер. Мәселеге Руслан Судинов ашықлық кіртерге тырышты. Яңа төр пенсия барлыққа килә, булғаны күпмеге арта. Бұл увеличенный пенсия начнется не в феврале, как обычно, а 4 января. Илнең пенсия системасын нинди үзгәрешләр көтә? Бу хакта Гөлнәс Сәйфетдинова. Шалыда парклар түзілішіне ел дауымында 600 миллион сумнан артық ақша тұтылған. Ял зоналарын түзіклендіру дауым ете. Яңа елыны қоршы алырға әзір болған орынлардан Илшат Аюпов. Земхарир суықлы, әкиеті қорлы, яңа ел болмай шақ табиғатның кесек жылы тап жіберуі бәйрәм рухын бұзды. Бүгін башқаланың Шырық көліндегі шуғалақны ябарға мәжбүр болдылар. Цирк янында ашыларға да үлгірмеген бұз шәхәрі үрі район өзәкләрінде қордан ясалған сыннар оғып түші. Бәйрәм рухын сақлар үшін инди шаралар күрілі әхәм табиғатты нәрсә күтәсі Ойзат Шаймарданов шул хақта. Ашыларға да үлгірмеді бұз шәхәр ішіге енді үрі де бастадық. Бұзға қолың білен түйу білен ол үйіп, үйіш болан. Бұз құрылмаларының түбіліші сақлансын үшін аларыны мұна шылай полиэтилен пленка білен ұратып алғанлар. Жылылық та, яңғыр да зиян кетірмесін үшін. Бұл Қазанда яңа елінің түп майданшығы ашылышы енді ертеге кешке 29 декабрға планаштырылған бет. Ішшілер біздің білен оралашырға бектілемей, көресің кейіфлері кеткен бары скульпторғына ішінің қатаулылығы тұрында сөйледі. Швы начинают расползаться. Бұл кесеклері орасы нық тұрмай, жүйінден әрі баштады зор зиян кетірмес деп шанам енді. Іле біздің ерек. Әт ясай, Илхам келіп кетті де. Әбір неше күнілік күні мүсімді қордан ясалған сыннар ғаскәріне бір елі қора күн келді көбек. Жерлі сыншы өз ерті ядында тұлы бір әкиеті шәхәршек ясаған болады. Түктіні бойы құйған яңғыр оларыны да елатқан. Қорлы сыннарына яңадан рәтке кетірге тұры келешек. Қазанда бұатының башында ашылған Шырық көл шуғалағы да табиғатның күйсіздігіне төзе алмады. Әлі кеше ғана мұнда халық өлен тулайды. Бүгін ісе шуғалаққа юл ябық. Ну, все приходят, интересуются, почему закрыт каток. Бүтін кіші келеді, не үшін шуғалақ ябылды деп сұрай. Шуаслары келе. Лед мягкий. Бұз емшарды, кішілер темір аяқта басу білен, бұз ярыла башлай. Табиғат әлі 2 күн жылы тұрашақ дей синоптиклар шуннан соңына яңа ел құрылмалары тулы күшке іші алашақ. Яңа ел күніне 31 декабрда енді суытыны күтілі. Айза Шаймарданов, Рамиль Шайдулин, Амир Залюшев, Данил Филатов. Яңа ғасыр каналы. Оларны мина күннәрнең жылы туыгына қытқара бейік таурайнының мәмдәл балалар бақшасына еруші сабилар инде 2-ші атнасын туңа. Иш шунда 20 жылық бинада 2 жылы ту қазанының бірсі ватылған. Шуңада қойбір балаларны әтенелер үйде қолдырға мәжбүр. Не үшін 2-ші атнаны бұ проблеміні шешу ше ек бейік таурайнынан Русан Хысындинов. 25-ші чистадан алып, біздің садикта шушынды салқан. Дүрт бала әнесі Инзил Ахмеджанова бүтінлі яптырашта 4-ші күн балалар бақшасында шундай хәл 24 сабы әліге үйлерінде тәрбиелене. Мәктеп білен сәті бірге атташқан қатыл ватылған дейділер. Бірге қатыл үшін. Бірінші қатта балалар бақшасы болса, мәктеп екіншісінде орнашқан қайсы бөлмеге кірме, кейіс иттіклерсіз болмай. Мұнысы ісі ұйқы бөлмесі, қазіргі уақытта беріде балалар жоқ, бөлмеде температура 16 градус жылы тәрбиешілер аптырағандықтан терезелеріне мақсус юрғанлар білен қаплап қойған, ләкен ол да болышмедилер. Біз әлемі кейіндіртіп өртәзіз постоянны, бізде шортик кейген балалар ек, бізде постоянны ұштан қауапки, жоплай костюмлар. Әне бит қаты жіл болғандай болып, шапқыларын кетіп жетебіз. Мұна бұл сұнында яқылағанда бит балаларының ауыру үйлеге бит, бұчықларының үйлеріне, әбілай садиғыз бекірәк. Мені ол бақшаны сынатқан жылы ту қазанлары аларының бірсігіне іштегенліктен бинаға жылы жетмей, 10 ел оператор болып қызмет құйшы Әмір Шайдулин кәтелінің бірсі орнаштырылған күннен берлі лаңшар үштеді дей. Мұнысы аның баштау нейрегі ешулай. Тоқтап-тоқтап алатыран қадаты бар. Мені бұйыл вапши тоқтады, енді ішілемей қазір.
Мектеп директора Фарида Газизова жиһаз ватылуга мәгариф идарәсенә барган котелны хезмәт күрсәтүче оешма вәкилләре балалар бакчасына кичә килә, әмма ремонтлау өчен кирәк запас частьләре булмаган. Иртәгә специалист килеп, аның бөтенсен куеп, рәтләп эшен битереп бирәчәкләр. Иртәгә җылы була, Алла берсе. Мәктәпне ремонт программасыннан кертү өчен аның 30 ел элек төзелгән булуы шарт, ә монда бу вакыт узмаган, әмма безгә Биектауның мәгариф идарәсендә бинаның тәрәзәләрен пластикка алыштырырга тырышачакбыз дип шандырдылар. Биектау районынан Руслан Кусындинов, Ринат Сафин, Яңа Ғасыр каналы. Хизмет хақын конвертларда беру пенсия киртімлерін мақсус кемітіп көшіру ұшырақларына ел қоймасқа керек. Именетләштірушілерінің төләу дисциплинасында ойырым контролге алырға. Татарстан пенсия фондының еллік коллегиясында премьер-министр Алексей Песошин шынды қуадғы бұрышылар қойды. Яң айылда тормақта белгілі бір өзгерішлерді кітіліп пенсия фонды мұңа әзірімі. Гүлнәс Айфадин ұшыл хақта. Пожалуйста, контактный номер телефона. Контакт үзегінде халық мұражағатларын телефон һәм мессенджерлар аша қабыл ителер. Шәхси кабинет аша аралашушылар артқан. Пенсия алуға ғаризаларыны бұйыл халықның 86% электрон рәуіште юллай. Перечень документов, необходимый для подачи заявления на сертификаты, я поставлю на печать. Мұнысы енді клиентларға виртуаль қызмет терминалы яңа микрорайондарда орнаштыру үшін қолай. Строить полноценные клиентские службы дорого, долго, сложно. Поставив терминал, можно всегда снимать многие вопросы пенсионного обеспечения, которые возникают у населения. Татарстанда 1 135 000 кіші пенсия ала. Ішлемеушілер үшін ол январ айында артышақ яқынша 4%-ға. 2018 году впервые размер индексации пенсии. 2018 жылда пенсияның индексациялау көлемі бірінші тапқыр инфляциядан 1.5 артығырақ болашақ. Хәм арттырылған түләуіне ғадеттегіше февральдә түгіл, ә 4 ғинвардан башқара башлайбыз. Біз мұна тулысынша әзір. Ана капиталы түләуләріне 70 миллиард сум ақша кеткен бұ 10 йылға саннар. Аны болашақ пенсиясына юнәлтіріге тіліп, небары 52 кіші ғариза язған. 93% тұрақ шартларын яқшыртуға тұта. Әмі мұнда закон бойынша күйленмеген проблемалар келіп шыға. Коммерциялық ұйымдарға контроль жетмей, қайбірлері заемны ешуге яраксыз тұрақны алуға рәсмилештіре. Мұны бұлдырмау үшін муниципаль бірімліклерден мәғлумет алуға сұрау жібереміз. Ләкин алар бізге тілектешілік етмей. Премьер-министр Алексей Песошин бұл мәселеде муниципаль бірімлік башлықларына тағын бір қат контрольні күшейтірге қушты. Пенсия фондының бюджеті дефицит болуын істе тұтып, салым органлары білен бірлікте орынларға барып, текшірулер өткеруде қымаша оламай. Именетләштіру кіртімлерін төлеуіне контрольде тұту үшін. Задача по легализации неформального рынка труда, выявлению фактов, использования отдельными работодателями конвертных форм выплат заработной платы остается в числе приоритетных, ведь это не только потери бюджета, но и нарушение трудовых и будущих пенсионных прав граждан. Яңа йылдан бірінші һәм икенче балаға айлық түләуләр ғәмәлгә керә, сертификат алушылар туры пенсия фондларына юл алачақ. Келесі йылдан Россияда яңа төр пенсия дә кертеләчәк. Әтисе дә, әнисе дә булмаган балалар өчен социаль түләү. Шул рәвешле ташлап калдырылган сабыйлар ятимнәр кебек үк ай саен матди ярдәм алу хокукына ия булачак. Гөлнәс Айфетдинова, Әмир Залишев, Яңа Гасыр каналы. Ешіл өзенде көп балалы ғайлә бүгін йыртсыз қолда ағаш шейде янғын шыға. Бәхеткә тұрақта яшәүшілерінің ғымыры үзілмей, оларыны янғын сигнализациясы құтқара. Хәм бұл республикада шынды бірінші ұшырақ түгіл. Хәзір 6 балалы ғайлә ескі бір бөлмәлі фатырда яши. Бұйыл көп мұғайлә тұрған йыртқа мақсус жайланма қойла. Темінің дәуамы алдағы репортажда. Ғойле башлығы ішке кеткен мене бұла. Биш баласының қойсы мәктепте, қойсы балалар бақшасында. Үйде ана білен ең кішкенелерігіне қолған. Уехали буквально минут через 20 она позвонила. Мен кеткеш 20 минуттан шалдыратты. Тезірек үйге шаптым. Мен қойтуға яңғын сөндірушілер де келіп жеткен еді. Үйге қойтқаш, ири қатыны білен баласын түтін арасынан урамға өзі алып шыға. Оларада ялқын тілләрі йұрт төбесіне үрмәлі. Янғын сөндірушілер отыны 20 минут ішінде сөндіре. Вера Миндубаева әйткенше фатырда кенет электр счетчығы ота. Аш бөлмесінде янғын сигнализациясының тауышын іштіп, екінші бөлмеге шығып қарарға ойлай. Шул құтқарды енді бізні. Бала білен шығып үлгірдік. Ол ұйықлыйды. Тауышын ішітке шул бөлмеге шықсам, енді түтін көріп алдым. Йұрт толысынша янып бітмей, әмма диварлары шоқты зиян көрген. Онда яшап болмай, хәзір ғойлә іскі бір бөлмәлі фатырда. Олар ташламалы тұраққа шираттыра, ярдәміне тезлетуіні сұрап район хакимиетіне мүрәжәғат еткенлер, документлар жиялар. Согласно статистике, 65% погибших на пожарах. Статистика бойынша, янгын вақытында өлі ұшырақларының 65%-ында кішілер йықлаған халде була. Мұндай сигнализация бик уақытлы хабар бере. Оны тұрағында хәр кім орнаштыра ала. Қиммет түгілі, ғымырны соқлап қола. Мұндай жайланмаларыны әлі 2 йыл элеккенә орнаштыра башладылар. Республика президенті күшуі бойынша ярдәмге мұқтаж көп балалы ғайларының тұрақларына қоялар. Татарстанда енді 17 000 шундай жайланма орнаштырылған. Нәтижесі көріне, дистелеген ғымырны соқлап қолғаннар енді.
Феруза Мәжитова, Гүлназ Сәйфетдинова, Резида Юсупова, Яңағастар каналы. Қолдықлардан елға ағаса сұйыз хәм күн сайын авария. Қозанда верхней канализация насос станциясы тулған кезі тұрушы бригадылар күніне дистелеген аварияны түзеті. Ауыл қызмет көрсетуші йұртлар бәйрәмні мандарин есі түгіл бошқалары білен қоршыларға мәжбүр. Ағып ятушы люклар проблемасын қойшан хәм неші халителер. Узәл Әлімова білішті. Такая река течет. Это постоянно, я уже повторяюсь, независимо от времени года. Опа корысында елға хасы болған қолдық сулардан Любов Романова өзіне орын табалмай. Ол бірінші қатта еші канализация тығылуға сасы солар фатырына кіре. Оның сөзлерінше, сынғы 2 елді авария қызметі бұй шығы алдында дайыми қонақ. Я вот лично видел, наверное, раз 3 штаны. Міне мен өзім көрдім. Олар бір 3 тапқыр келіп кеттейінде, әсон ешік бар шулай тұра. Люкны ябалар да кетелер. Әшолтыратқаш олар біз келіп кеттік бетінде дейлер. Авария бригадасы қызметкерлері йыртта яшаушыларының үзләрін ғайыплей, имештір канализацияға тілесе нәрсе ташлайлар. Нам дают список. Мы, как говорите, ездим. Бізге есімдік берелер, хам біз шуша адреслар бойынша юрейбіз. Бүгінгіне де енді 8 ме 9-ын шимы тапқыр шығуыбыз. Бригада аварияны ғана тоқтата, әжер ісіне аққан су шол келіш қала, туңдырып, қор қаплап кетсегіне. Башқаларының тіньяқ әлішінде канализация тұрвалары тұғылу енді водоканал қызметкерлерінде тойдырған. Бақсан, үш йонтық сулар көлемін қабыл етіп үлгер алмаушы верхния насос станциясында екен. Киров, Мәскәу, Яңасавин, Дәрвишләр бистәсе олар йонтық суларын верхния насос станциясына жібере. Ол тулған. Шоңа узған ел яңа станция түзі башладық. 2 тапқырға зорағы етіп. Проблема шоңнан соң хәл ителешек. Заречи канализация станциясын келесі елға тапшырға планлаштыралар. Әбірінші қатлардағы сосыз, герт подваларындағы гидроизоляция системасы нашар шлеуге бейлі болырға мүмкін. Әбу мәселе идеяші компания қорамағында. Гүзәл Әлімова, Игорь Романов, Яңағастар каналы. Сіз Татарстан хабарлары тапшыруының тіп шығарылышын қорайсы солдағы минутларда. Татарстан стендқа атушылары медальлер саны. Бұл менің үшін бек оңышлы болды. Қам 20-ден артық медаль яулады. Биылғы оңышылар дейінде бұлар қоқында Нияз Рахман. Шолыда парклар түзілішіне ел дауымында 600 миллион сумнан артық ақша тұтылған. Ел зоналарын түзіклендіру дауым еті. Яңа елыны қоршы алырға әзір болған орыннардан Илшат Аюқов. Татарстан ислам иқтисад үсішінің юл картасын әзірләуді қатнашашық, бүгін Бухақтар Истамин Хановның Дубайға шілікті сәфәрі уақытында белгілі болды. Татарстан президенті ислам иқтисадын үстіру үзәгі хәм ислам банкында да болды. Ғарап Әмірліктерінің иқтисад министрі хәм жерлі банкерлар бен ұшырашқаш 2 яқтағында тығызыра қызметтәшілі қоқында сөйлеші. Қозан саммит 2018 қолғара форумының темысында белгіледілер. Ол халал тұрмыш рәуішіне бағышланашық. Узы барушы елінің ең мұхим вақиғалары бүгін Дәулет Советында республика язмышындағы ең мұхим вақиғаларға Фәрит Мұхаммедшин өз фикірін жеткірді. Парламент рәйісі бүгін республика масы көлі мәғлімет шаралары жетекшілері білен ұшырашты. Бір сағатқа созылған әңгәме барышында парламентның еллық үшелінігіне бәйе берілді. Келесі ел ғапланлар белгіленді. Фәруза Мәжитова ұшырашуда болып, ондағы фикірлерін тыңлады. Рад вас приветствовать. Бүгін түгәрәк үстәл янында 8 мөхәррир, алар республиканың төп телеканал жетекшілері, газет-журнал редакторлары, мәғлүмәт агентлығы директорлары. Матбуғат ұшырашуына 1 сағат уақыт қоралған, шул арада һәр кімнің сұрауларын беріп үлгересі бар. Ел нәтижесін тыңлайсы. Фәрит Мөхәммәшин 2017 республика үшін оңышлы ел болды дей. Прежде всего год не был простым. В целом для Республики Татарстан, я бы сказал, он был успешным. Иктисади көрсәткішлер бойынша Татарстанға бишлі. Біз шетел инвестицияларын ең көп жәліп еткен түбек, Россияда бірінші. Татарстан федераль программаларында актив қатнаша. Бұл социаль проектлар үшін Мәскеуден 84 миллиард ақша алынған. Ұшырашуда елінің актуал мәселелері, тіл язмышы, банк кризисі, Мәскеу білен икорадағы шартнаманы ұзайтмауға да тоқталдылар. Әлгі вақиғаларының бір-бірсіне бәйлілігін көрмейсізме дейді журналистлер. Я не вижу, что это целенаправленное давление на один из субъектов Российской Федерации. Парламентта көп партиялықтың үстінлігін үйде, не үшін ауылларына үстіруіні Фәрит Мөхәммәшин хәлет кештеп саны. Қабыл ету сағатларында қолық білен ұшырашмаған жетекшілеріне яңа елда не күті, әм неге ол кешін телевизордан хабарлар қорырға тәғдем еті. Ұшырашының ең мұхим әм қызықлы мезгілерін тұлысынша шембе күнді күндізгі сағат бірді қанун парламент жәмғият программасынан қорағыз. Фәрит Мәжитова, Сергей Малыгин, Яңағастар каналы.
Медальләрні сонар шияқ Татарстанның стенд-қату федерациясы елға нәтижелер ясы. Шынысы шуатлық ләлігі спорт түрі сұңғы иларда республикада шоқты популяр. Бүгін яшларын әзірләуші үш үзек шлеп келе тренерлар составы илді инкішілілерден. Айоңа бұғын вәкелері Светлана Демина білен Василий Мосин зор жинулерін дәвам етен. Стенд-қату бойынша бұлашақ елдызлар кімнер? Олар хоқында Нияз Рахман. Татарстанның стендқа атушылары бүгін ерешкен ұңғышларға нәтижелері шығара. Европа біріншілігінде барлығы 8 әйәшлер орасында дүния чемпионатында 6 түрлі дәрежедегі медальлер, бек зур көрсәткеш. Шақсы нәтижелерге келгенде Альбина Шакиров дүния чемпионатында күміш, Николай Теплый командылы бәйгеде 6 медальге лайық бола. Нығырақ дұлқынланасың, бұршыласың, шабасың, хәтті бармақларыны тішлейсің. Жеңулер жеңіл берілмей ол. Жетекшілер де медалінің еліні юғары бәйлі стендқа атушыларға ерешкен ұңғышлары білен президент есімінен Асқат Сафаров құтылады. Стендқа ату спорты бойынша шығырленушілер шақты артты. Біздің яшлердің бұйыл Россия көлемінде көпләп яқлаған медалілері шуны көрсетті. Ұңғышлар болсын үшін ең мұқымы спортшылар үшін шортылар болырға тиеш. Татарстанда мұның білен проблема йоқ. Юғары Аслан, Тәтеш Қамсабар айындарында заманша шортылар тудырылған. Біздің еткам қызларының Россияда бірінші орында барулары бірді шырақлы түгіл. Біздің базыларымыз орта Сабар айында бір деген дүния шортларына жауап бере тұрған мотор база түзілді. Тәтіште рахмет президентімізға андайында реконструкция жасалды, ремонт жасалды. Сентлатуның базасы оңартылды. Саба қызы Зиля Батыршыны стендқа ату білен әлі небары 3 жылғына шұғылына енді. Бұл ел 20-ден артық медаль яулаған. Зор оңышларға еріше, бұшыннан да біздің үшін 6 ел болды дейік қыз. Бұл елні апрель айында спортмастерна я болдым. Россия первенцыларында бірінші һәм екінші орындар алдым. Сентябрь ойында Липецк. Бүлеклер һәм дипломнар алдық Татарстан спортшылары қол қошырып отырға жиылмай. Енді бүгін береді стендқату өзегінде нықлы көнегулер бара, чөнки келесі елдің март айында Россия көлем ярышлары старталашақ. Юғары Аслан районынан Нияз Рахман, Ильшат Мұхаммәтов, Яңа ғасыр каналы. Яңа елны яңа иде қоршыла. Татарстанның 4 районында шулай тешеклерді. Бүгін Түбән Кам Шаулы бүгілмеде көптен кітілген фатир ошқышларын хужаларына тапшырдылар. Көбісі социал ипотека программысында қатнашушылар. Әсабар районындағы инфраструктуры шаңғы базысы білен тұлуланды. Яңа объектларыны Лейсен Сабировада көрді. Шалының гвардия урамында тез отырған 10 қатлы ерт 194 ғайлы бүгіннен Сидоровка бестесінде ешейшек. Табиб оқытушы мәдене тұрлары қызметкерлері 2018-ні яңа фатырда қошылы. Кунаққа шахар хакиметі һәм Қазан кунақлары келді. Шулай етіп Шалыда бұл тапшырылған 3-ші ерт бұл. Подарок обещали на следующий год. Күрші Түбән Камада яшаушы Апиваловлар үшін де бұл күн ғойлы тарихына кірешек. 2 ел дегенде әті әнінің де 2 күшіктің де өз бүлмелері болды. Олы қызыма 6 яш, ол асу түстегі бүлме турында қиялайды. Аның сұрауын өтесі болайынды. Ол келесі елға бірінші сыныфқа бара, яңа үстелде қоярбыз. Ертінің әлігі қар 3-ші фатырындағы наутлар яна 240 фатырлық ерттан әлігі 31 ғойлы ашқышларын алды. Бүгін үйтуен тізілішті әлішіліп ақшақыртушылар бейрәмете башласа, ертегіден ер жиһазларын социал ипотека программысында қатнашушылар көшіре башлайшақ. Бүгілмедегі бұл ертқа авария халіндегі тұрақта яшаушылар социал ипотекада қатнашушылар һәм ятим балалар көшінешек. Хәр фатырда айрым жылыту жайланмасы қойылған бүлмелер яқты. Иң кішкене фатыр майданы 28 квадрат метр, иң ұлысы 65. Сабар районының Явлаштау ауылы клубында бүгін концерт Мұңаршыл капремонтқа ябылған еді. 44 еллік бина толсынша яңартыла. Китапхана, музей һәм тамаша заларына хәзір бильярд бөлмәсі дәстелген. Мәдәниет йорты бик матур болды. Кіргеш шығасы келмей мәдәниет йортына. Міне олға табада енді алла берсе тулы кішінде ішілер бізді бінде. Мұнды клубқа шапанып қара керек, мұнды клубта шапанып шыға керек. Шенки біздің Татарстандағы шәһәрлерде де, бөтен районларда да мұндай көпті мен көрген жоқ. Район үзәгінде шаңғы базасы да ашылды. Алып шуарға 50 пар шаңғы бар. Мұнда ұқ спорт жиһазын майлау, эскимін алыштыру, юыну бөлмелері бар. Шейхана дәшлі. Шаңғы юлы 5 километрлі. Аны бүгін еш шаңғышылар сынап барады. Трассасы бик әйбәт. Бик кіші үшін бүтін сипатлары, бүтін мәңгінәләрі спортшмен занимайсыда тудырылған. Бүгін Түбән Симітті клубта аштылар балалар бақшасыда. Лексан Сабирова, Яңа ғасыр каналы.
Яңа ел бәйрәмнәрен айрыша зур түземсезлек белән көткән шәһәр халкы үз фатирларын гына түгел, ише галларында бизи башлаган. Иң активлар Казанның Киров һәм Мәскәү районнарында яшәүчеләр. Яңа ел символлары Шамил Усманов урамындагы 5-нче йорт подъездында да балкый. Бу сагадан атлап керүгә биредә яңа ел кайфы барлыкка килә, чисталык, пөхтәлек тә күзгә ташлана. Иң үзенчәлекле бизәлгән йортны район хакимияте сайлаячак. Җиңүчегә ише алды төзекләндерүгә 50 мең сум акча вәгъдә итәләр. Үзебез төзеген парк, үзебез өчен Шалының Шишкин бульвары тирәсендә яшәүчеләр хәзер кичләрен йөреп кайтырга дип шәһәр үзәгенә бармый. Бәйрәм кичләрен уздырырга үз парклары булды. Аны әле бер айлык көн ачтылар, ә төзелеш җәй буе дәвам итте. Гомумән алганда, Шалыда ял парклары бульварлар өчен быел 60 миллион сум акча тотылган. Әлеге проектлар федераль һәм республика программалары кысаларында башкарыла. Татарстанда бу эшкә халыкны җәлеп итүнең өстенлеген үз чыгышында Җәйкене Владимир Путин да билгеләп үткән иде. Шәһәрдәге күмәк эшенең күңелле нәтиҗәсен Илшат Аюпов күреп кайтты. Әлеге урын бірнеше ел дәвамында ташланды хәлдә буш тора. Анда йорт салырга тиеш булалар. Шәһәр җитәкчелеге төзүче оешма белән килешеп, биредә ял паркы булдырырга дигән карарга килә. Ришат Кизембаев янәшәдәге йортта яши. Элек бу тирәдә йөрер урын да юк иде ди. Уңайлы инде, садиктан соң киләбез, шунашабыз. Балалар хатнам ял итә. Күңел ачып, мондый җылы погода булганда Қашына шында өткәрігі әйбәтінді. Әйбәт проект болды бұл бұны жасау. Мұңылшы тошыландық болып жатадыр еміне бұл тирелер. Неше көңілі балалар рәхәтләріп ойны. Олы күшілерге де жоқты. Шист тартып тұралар рәхәтләріп. Кешбелі де олы күшілерді әміне жылай жүріге рәхәт просты шығабыз. Бульвар бийек рәссам Шишкин есімін йөртті. Мұндай шағыс білен бәйлі ұрын ғадәти бола алмай. Шуңа да проектқа жидди қорылар. Эш бульварның социаль челтәрдәге төркемендә фикер алышулардан башлана. Башта тәкъдимнәрне җыялар, аннары җыелып, аларны уртага салып сөйләшәләр. Кемдер велосипед юлы сорый, икенчеләре фонтан. Мөмкинлекләрне барлап эш башлана. Атна саен фотога төшереп, халыкка күрсәтеп торалар. И вы не представляете себе, с какой любовью. Сез кешеләрнең үз шәһәрләре өчен ничек янып яшәүләрен күрсәгез иде. Шаллыдагы кебек актив халыкны башка бер шәһәрдә дә очратмадым. Ел зонасы 60 миллион сумға түшкен. Мында хәзер уңайлы жеуілер суқмағы, артфигуралар, ландшафтны иске алып шыланген клумбаларға қадар бар. Автоколаның иң үзәгінде орнашқан азатлық майданында да түзіклендіру үшләрі бара. Шәхәр білен бірге салынған бетон плиталар орнына тезден заманша парк барлыққа келешек. Результат, первый этап, вы видите. Нәтижесі енді көз алдында, майданда өзгерді, йоқтырып қалды. Шалыда парклар түзілішіне ел дауамында 600 миллион сумнан артық ақша тұтылған. Ел зоналары түзіктендіру дауам еті. Енді қазір өк Шалы халқына яңа елыны қаршыларға әкиеті орыннар бар. Шалыдан Илшат Аюпов, Альберт Шафиғуллин, Яңа ғасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат, спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Спортта нинди яңалыклар бар? Безнең яңа ел алдыннан кайбер спорт төрләрендә махсус ярышлар да оештыралар. Мәсәлән, яшь шахматчылар яңа ел турниры өчен шундый ярышларның берсендә үзләренең осталыкларын күрсәтте. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң сөйләрбез. Яңа гасыр каналында гына калыгыз. Новый год – это всегда веселье, праздничное настроение и чудеса. Чудеса, которые мы создаем сами. «Казань-Оргсинтез» поздравляет вас и ваших близких с наступающим Новым годом! Ришат Хватуллин. Яңа концерт программасы 7 январ мирный, 8 июдина, 9 лоеш, 10 еш люзен, 11 юность мәдәният сарая, 18-19 орша, 22-23 болтаж, 24-25 соба, 29-30 январ кукмара. Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов. Эксклюзив шоу-программалары белән 9 февраль Түбән Новгородта, 10 февраль Космос залында, 2 концерт, 11 Санкт-Петербургта. В Белке супер предложение. Все шубы и дубленки можно забрать без денег. Приди, выбери и оформи рассрочку без первого взноса и переплаты. Белка, Татарстан 7. Финальная распродажа автомобилей Nissan в Канавке. Выгоднее не будет. Преимущество до 400 тысяч рублей. Регистрация в ГИБДД в подарок. Ваш Nissan ждет вас в Канавке. 30 декабря, а также 3, 5, 7 января приглашаем в сквер Дворца земледельцев на новогодний праздник. 18 марта 2018 года. Выборы президента Российской Федерации. Важен каждый голос.
Ялгызлык ауыр қозап, ерек үзіліп зұр хис күті. Тек язмыш бөлеген қабыл итерге әзір мұсын біз. Тұрмыш мәңгілік сұрауларын қоя. Премьера «Синің көздер». Сериалының спонсоры «Идеал ояк киімі» компаниясы. Обувь от компании «Идеал». Идеальное предложение для тех, кто ценит качество и комфорт. Татарстанның нефтехимик хоккейшылары өз бізінен шетті Югра командасы білен көй сынашты. Керінгі ойында жеңіші буллет сериясындеген ашықланы. Есеп Югра файдасына 4-3. Ақбарыс хоккейшылары да бүкіндерде өз бізінен шетті ойнай. Зинетулла Билетинов шәкірттері шираптағы ұшырашуны Астана шәһәрендә барыс хоккейшылары белән өткәрде. Узған ойында жеңілуге душар болғанға күрә ике коллектив та бу йылы үз тамашачыларын жеңу белән шатландырырға дип чыкты. Татарстаннан килгән кунаклар өлгеррәк булып чыга. Роб Клинхаммер, Станислав Галиев, Никита Яськов көндәшләр капкасына берәр гол юллады. Антон Ландер бу очрашуда дубль башкара. Барыс спортчылары нибары ике алка белән җавап кайтарды. Нәтиҗә Зинетулла Билетинов уенчылары файдасына 5-2. Иртәгә Акбарслар 2017 елгы ахыргы уенны кунакта Себер командасы белән үткәрәчәк. Бұздағына түгел суда да кескен ярыш бара. Қозанның Синтез су тобы командасы Россия чемпионатында Мәскеуден келген коллективіні қабыл етті. Әлгі шырашуда қунақлар лидер болып саналы. Су спортын яратушы тамашашылар бассейнда мауықтырғыш ярыш қорап құзырланды. Синтез командасы жетті қоршылық көрсетсе де үстіндегі Динамо яғында қола. Мәскеу клубы 8-6 көрсеткіші білен жеңіп шықты. Шахмат білен мауықшы яшілер яңа ел турнирында ярыша. Қозанның Рашид Нәжмінтенов есіміндегі шахмат мектебіне 200-ге яқын бала жиылған. Орыслан оқыл күреші білен 3 жыл шығылдәне. Үйде ойнағанда әтіні жеңемдей. Бұл турнирға да ол зор мақсат білен келген. Мен Рашид көлгет спорт. Мен бұл спорт түрін бек яратам. Әлігі спорт мектебінде шығылынан Қозан әм республика көлеміндегі ярышларда қатнашқаным бар. Бұл турнирда нәтижелер яқшы. Қозанның данлықлы шахмат мектебінде дайми рәуіште ярыштар өтіп тұра. Яңа чемпионлар барлыққа келе. Балалар арасындағы бәйге айырым иқтибарға лайық. Яшілер біздің келешегі біз. Настроение у детей хорошее. Балаларының кейфләре бәйрәмше, олар біздің мәктәпнең болашақ оқушылары дияргә мөмкин. Кешкенә булсалар да, олар җитди рәвештә шахмат белән шөгыльләнәләр. Киләсе уку елында белемнәрен тагын да камиллаштыру өчен безнең Олимпия резервлар мәктәбенә килерләр дип ышанып калам. Узып баручы ел шахмат мәктәбе өчен уңышлы булды. Дәрәҗәле ярышларда казанлылар төрле медальләр белән шатландырып торды. Впервые за всю историю заняли второе место. Татарстан командасының көпшілік қатнашушылары нәкімнә біздің оқушылардан тұра хамалар тарихта бірінші мәртебе оқушылар арасындағы Спартакиадада Мәскеулерге ғына тұрып, көміш медальлар білән бөлекләнді. Идел бойы түбәкләр арасында біздің шахматшылар бірінші. Яңа ел турнирына Татарстан шәһәр һәм районнарыннан тыш тирәк күрше төбәкләрдән дә балалар килгән. Җиңүче призерларны кубок медальләр һәм истәлекле бүләкләр көтә. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Спорт белән шөгыльләнегез. Сәламәт тәндә сәламәт акыл. Исән имин булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Җомга көнне һава шартлары нинди булуы турында кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганчысы җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Данил Мастер республикабызда яшәүчеләрне якынлашып килүче яңа ел белән котлый. Һәм шул уңайдан ташламалар бүләк итә. Бары тик 9 гыйнварга кадәр DMEBL паролен әйтсәгез, аш бүлмәсенә 25% ташлама. Данил Мастер, Казан шәһәре, Восстание урамы, 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгышта болытлы һәм яуын төшүмле һава торышы көтелә. 1 градусқа кадәр җылы. Циклон тәсирендә республикабызда җылы, яуын төшүмле һәм дымлы. Төн якын чыгышта да карлы яңгыр явы көтелә. Татарстанның төн ягы, әгәр Жемензеле, Менделеевскида алмашынучан болытлы һава, ә менә яуын төшүм ихтималы аз. Якшәмбе көнне бераз суыта, тотрыксыз һава торышы тәсирендә юлда бозлауыклар көтелә, шуңа күрә игътибарлырак булсагыз иде. Төньяк көнбатыш, Орша, Кукмара, Балташта карлы яңгыр явачак, көнбатыштан уртача тизлектә җил. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә һава шартлары әле ни үзгәрми, температура шулай ук плюс саклана. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нурлат, Аксубайда болытлы һава, яуын төшүмнәр шулай ук юк диярлек. Күннән якты нәрсә, як кара болыт басмаса, ди халык әйтемнәре. Кара болытлар бары тик табигатьтә генә булсын иде.
Яңа елға нәрсе бүлек итәргә белмисезме? Кукмар сәүдә маркасының заманча һәм матур ашсу савыт сабасы һәрбер идә алыштыргысыз бүлек булыр. Кукмары белән үзегезгә һәм якыннарыгызга бәйрәм ризыкларының онытылмаслык тәмен бүләк итәрсез. Яңа елны кукмары белән каршылагыз. Кукмары металл савыт сабасы заводы Россиядә кыйып ясалган алюминий савыт саба җитештерүчеләр арасында әйдәп баручы. Ассортиментта 400-дән артык товар бар. Ел һәм туризм өчен бизәкле катламлы савыт саба һәм ипи пешерү формалары. Яндекс погода мәгълүматы буенча баш калабыз Казанда карлы яңгыр явачак. 2 градуска кадәр җылы, көньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы тирекмеш баганасының 763 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 96%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы көтелә. Сәламәтлегегезне саклагыз. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. 12-нче номерлы төзү монтаж идарәсе Приволжский трак комплексында яшәүчеләрне якынлашып килүче яңа ел белән котлый. Бәхет һәм гаилә иминлеге телим. Сез дә Идел ярындагы йортның бәхетле фатир иясе булырга ашыгыз. Яңа елга яңа фатир белән. Мир вашему дому желает всем жителям Татарстана строительно-монтажное управление 12. Поздравляет с Новым годом и приглашает присоединиться к счастливым новоселам ЖК «Приволжский». В Новый год в новой квартире.